Ол алдын дәрісте де айтылған, және айта береміз. Оған ешқандай не жоқ. Мүмкін бұл кісілер естіпеген шығар. Жалпы ішімдік бар тойға баруға болмайды біріншіден. Ондай той істеуге де болмайды, ондай тойға баруға да болмайды. Қандай тойға? Ішімдік бар тойға. Ондай жерге Алланың рахметін емес, Аллаға Алланың лағынеті болсын деп айтатын періштелер келеді деген ондай тойға. А ондай жерден шайтанның өзі қашады екен. Қаз маған да бір пәлеке тік кетпесін мына жерде деп. Сол үшін ондай тойға баруға болмайды және ондай той жасауға да болмайды. Енді той деген жалпы қазақта сөз бар, той Құдайдың қазынасы дейді. Е, тойға жеткізсін, жақсы нәрсе ғой той деген. Бірақ ол сол той дегенді алып, оны білгенді қылуға болмайды да, ол тойды да өз шариғаттың шеңберінде жасап, онда бір шүкірлік дастарханы ғой, тойдың мақсаты Аллаға шүкірлік дастархан жаясың сен. Елді жинап ас бересің. Сондағы мақсат ана адамдардың тілегін, дұғасын алып қалу. Оларға тамақ беріп, солар шығып тілек айтады. Екі жас бақытты болсын. Е, қосқандармен қоса қарсын деп бата қабыл болу үшін анау ақ дастархан халал болу керек. Өр арам нәрсе тұрмау керек ол жерде. Сөзі періште амин дейді иншалла. Екінші мәселе жаңа туыстары дәл сол күні тақы болып қалудың қажеті жоқ. Алын айтпағасын, бірден барысында арағын қарам екен, бәрі қарам екен, ренжіме деп анау шорт кесіп тоқтап тастауға да болмайды. Ол алдын туыстық қарым қатынасымыз жасап жүре береміз. Ретіген кезде арақсыз той өткізуге ықпал жасаймыз, айтамыз, түсіндіреміз. Соған қарамай қоятын болса, онда ол тойға бармаймыз. Тойға дейін қызметте жүреміз, той басталған кезде кетіп қаламыз. Той біткен соң ертеңгі күні қайтадан барамыз. Барып, ала бутылканы жинаймыз. Мусорға лақтырамыз. Сөйтіп анаған туысқандық немізді көрсетеміз. Бауырмашылық екенімізді. Ол ағамыз иншалла Алла амандығын берсе, келесі тойында енді адал той істейді Құдай қаласа. Ойланады ғой. Е, менің шын мына бауырым қуанышымда бола алмады. Осы аты өшкір арақ ортамызды бөлді. Келесі тойында міндетті түрде адал той істеймін деп Құдай қаласа әсер етпейтініміз керек оған. Ол арақты біз үшін емес, Алла үшін қоймау керек те арақты. Ол санасын жеткізу керек сол нәрсені. Ол сол кезде иншалла жақсы болады.